Мемлекет басшысы таяуда өткен телекөпір барысында еліміздегі жаңадан салынатын теміржол жүйелері мен автокөлік магистральдарын атап өткен болатын. Ғасыр жобасы саналатын Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің құрылысында жоспарға сәйкес аяқтауды тапсырғаны белгілі. Қазір бұл құрылыс тәулік бойы үзілісі жүретін еңбек алаңын айналды. Күндізгі уақыттағы миғайнатарыстық іске қол байлау болғандықтан жолдың оңтүстік Қазақстан облысының аумағынан өтетін бөлігін салып жатқан жұмысшылар екі ауысыммен жұмыс істеуге көшті. Ғани Қалмаханов өңірден. Жол төсеп жатқан құрылысшылардың жұмысы кешкі сағат 7-ден бастап қыза түседі, содан таңғы 7-ге дейін жалғасады. Ас ішу әдеттегідей түсте емес, түнгі сағат 11 мен 12-нің арасы. Мұндай жұмыс тәсіліне құрылысшыларды әбден бой үйретіп алды. Тәуліктің түнгі мезгілінде негізінен жолдың табанына бетон төсеу жұмыстары жүргізіледі. Для обеспечения качества работы укладывать бетон. Күн тым ыстық болған кезде бетон жылдам кебетіндіктен кейіннен оның мүжіліп бүліну қаупі бар. Сондықтан жұмысты түнгі мезгілде жүргізген тиімді болып тұр. Өйткені күн райы салқын болғандықтан жайылған бетон құрылыс талаптарына сай кеуіп қатады. Құрылыс басында жұмысшылармен бірге істің сапасын бақылаушы мекеме қызметкерлері де бірге жүр. Олардың өз міндеті бар. Бетон төселген әр қарыс жер олардың жіті қадағалауында. Все материалы, которые поступают на данный. Құрылысқа қажетті материалдарды пайдаланудан бұрын міндетті түрде зертханалық тексерістен өткіземіз. Онан бөлек жер қыртысының беткі қабатын алу, жолдың табанын тегістеп, таптау, ең аяғы тас төгуге дейін жекедара тексеріледі. Халықаралық көлік дәлізінің 448 шақырымы оңтүстік Қазақстан облысы аумағынан өтеді. Бүгінгі таңда оның тең жартысынан көп жерінде жұмыс қарқын алған. Құрылысты Түркия, Қытай, Корея, Әзербайжан және Иран елдерінен келген 7 мердігер компания жүргізуде. 1,5 мың астам техника істеп жатыр, 4 мың жұмысшылар істеп жатыр, соның арасында 85% ол жергілікті адамдар. Халықаралық көлік дәлізінің құрылысы жер дауына байланысты мерзімнен кешеуілдеп барып басталғанымен қазір кестеге сай жүргізілуде. Биыл жыл соңына дейін 139 шақырым жолдың құрылысы толықтай аяқталмақ. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.